болған соң қазан ошақ сылдырламай тұрмайды. Кейде тарыдай жанжал жарыңның таудай жақсылықтарын ұмыттырып жібереді. Бақытты отбасы болудың негізгі шарты кінәласпау. Себебі жақсы адам деген кемшілігі жоқ адам емес, кемшілігінен жақсылығы көп адам. Жақсының ашуы шай орамал кепкенше. Өмір өтпелі. Ағысы сені күтпейтін өзен секілді. Сол үшін де өкпелесуге тұрғысыз. Әр ұрыс қарттық шағында бетіңе түсетін бір әжім. Ашулы адам тұманда жол таппай адасқан кісі секілді. Сәл сабыр етсең, өз әрекетің түкке тұрғысыз екенін түсінесің. Өзіңе күлесің, өкінесің. Ол сенен мейірім күтеді, сені кешіргісі келеді. Кешірім сұрау кемшілігінің емес, кеңшілігінің белгісі.